Аудандарда 9 айдың ішінде атқарылған тірлік тындырымды. Мұны жергілікті тұрғындардың өзі де растап отыр. Аптаның ішінде біздің тілшілеріміз сол шаралардың жасалған тірліктердің біразын көріп қайтты. Мысалы, Отырар ауданында биыл 10 үй пайдалануға беріледі екен. Қараша айында тапсырылатын бұл баспаналарда мемлекеттік бағдарлама аясында кезекте тұрған азаматтар қоныстанады. Қазір құрылыс 95%-ға аяқталған. Мердігерлер осылай дейді. Ал абаттандыру жұмысына жергілікті бюджеттен қаржы бөлінді. Үкіметтің жергілікті жерлерде тұрғындарды баспанамен қамту бағдарламасына сай Отырар ауданында құрылысы былтыр қазанда басталған тұрғын үйлер таяуда пайдалануға беріледі. Ең бастысы үйлердің инженерлік коммуникациялық жүйелерінің құрылысы бүгінде толықтай аяқталған, 5 жылдық кепілдік мерзіммен берілгелі отырған баспаналарды тұрғызуға негізінен отандық материалдар қолданылыпты. Артық материал жоқ, өйткені бұл қол жетімді баспана 2020 аясында салынған тұрғын үйлер. Бұл жерде өзіміздің отандық тауарлар, цемент, өзімізден шыққан жоғары аралық плиталар, өзімізде кірпіш, құм, тас. Жері ойлы қырлы болған соң мың шұқыр аталып кеткен елді мекен кезінде ешкімге қажетсіз болып қалған еді. 2014 жылы мұнда су жарық желілері тартылып, былтыр 10 үйдің құрылысы қолға алыныпты. Жергілікті тұрғындар енді бұл аумақ көріктеніп, өз алдына бір қауым ел болатын болды деп қуануда. Ұзындығы 3 километр, ені 2 километр жерді мың шұқыр дейді жердің ретіне қарай. Осындай тегіс жер емес те, басқа жағының бәрі тегіс. Былай да. Бірақ осы жерге сондай тегісіміз, сол мың шұқыр деген жер тұғын. Бұл жерде мұндай болады деп ешкім ойламаған. Бүгінде Отырар ауданында 500-ден аса азамат тұрғын үй кезегінде тұр. Жыл аяғына дейін оның 100-ден астамы жайлы пәтерлерде қоныс тойын тойлайды. Бұл үйлері тұруға жарамсыз деген адамдар алады. Одан кейін соғыс ардагері, егер де пәтер қажет деп табатын болса, одан басқа мынау жетім балалар, тұл жетім балалар и және аз қамтылған отбасыларға и сонымен бірге мемлекеттік қызметшілер мен мемлекеттік мекемелерде істейтін жұмысшыларға берілетін болады. Жергілікті шенеуніктердің сөзіне сенсек, ауданда келесі жылы тағы 10 үйдің құрылысы басталмақ. Қазір жобалық сметалық құжаттамалар дайындалып жатыр. Егер қаржы бөлуде күрделілік туындамаса, отырарлықтар бірер жыл ішінде басты мәселе баспананың жайын толықтай шешеміз деп отыр. Негізі жергілікті жердегі, әсіресе ауыл елді мекендердегі бірден бір проблема ол әрине инфрақұрылым. Отырар жеріндегі дәл осы бағыттағы жұмыстарды айтпай кетуге болмайды. Сайып Жамал Жолдасбекова 10 жылдан бері осы елді мекенде тұрады. Абаттандыру жұмыстарына дән риза келіншек, биыл ауламызға рең кірді деп қуанып отыр. Осыған дейін балаларымыз қайда ойнарын білмей, ересектер кешқұрын бір ауық отырып демалатын орындық таппайтын еді дейді ол. Бала шағалары жолға шығып кетеді, қазір ешқандай да жолға шықпайды, садиктен келеді, үйден шыққаннан кейін де бәрі осы жерде ойнайды түгелменен. Біз өте ризамыз, алғысымыз шексіз біздің. Үкіметтің жергілікті тұрғындардың әлеуметтік жағдайын жақсарту бағдарламасы аясында шілде айында басталған абаттандыру жұмыстары бүгінде аяқталуға жақын. Ішкі орам жолдар салынып, су жаңа балалар алаңшасы пайдалануға берілді. Аулалар көріктендіріліп, сәкілер де орнатылды. Инфрақұрылымды қалпына келтіру жұмыстарын қазан айында толықтай аяқтаймыз дейді жауаптылар. Көгалдандыру жұмыстары толығымен атқарылатын болды. Инфрақұрылымдық жұмыстар түгелімен келеді. Бұл жерде жаңағы алдын ала канализация, водопроводтарын бәрін қалпына келтірдік. 9,5 мың халқы бар Шәуілдір елді мекенінде бүгінде 22 көпқабатты тұрғын үй бар. Жергілікті билік өкілдері қазір аулалары абаттандыруды қажет ететін өзге де нысандардың жөндеу жұмыстарына қажетті қаражатты қарастырып жатырмыз дейді. Аудан әкімі Ерлан Қуанышұлымен де жүздесудің сәті түсті. Ол осы жұмыстардың барысын өзім қадағалауға тырысамын деп отыр. Себебі кабинетте отырып, үздіксіз жиналыс өткізе бергеннен пайда сол жұмыстың басына көбірек барғаннан артығырақ дейді. Онысын құптауға болатын сияқты. Кабинетте отырғаннан түк шықпайды. Сол әдемдеп жазып береді, мына жерде бәрі керемет, бәрі керемет деп. Оны не болып отқан өз көзімен көруім керек. Сол кезде содан бір нәтиже шығады. Шешім қабылдайсың, ол қаншалықты дұрыс шешім қабылдан, соның бәрін өз көзімен көрмесең болмайды. Сіздің қарамағыңыздағылар ше? Енді мен жүрген екен
ол кісілерде жүреді ғой. Амалы жоқ па, жоқ әлде шын ждақатолармен жүреді ма? Жоқ, енді мысалы мен келгелі бері мына кадровый ешқандай өзгерістер жасаған жоқпын. Себебі мен өз жұмысым принципі барған жерде сол тиісті бар ұжыммен тіл табысып қайта солармен ары қарай осы жұмысты жалғастырып кету. Әкім барады десе енді белгілі ғой, жуып шайып бәрін дайындап қояды. Маған ол керек емес. Ол керек емес, маған нақты адамдардың күнделікті қандай жағдайда не болып жатқан соның бәрі тосынан ешкімге айтпай барамын. Бірақ енді ауыл болған екен біліп қояды, әрине Шымкенттегідей болмайды. Тез арада біліп қояды, бірақ дегенмен ол міндетті түрде тәжірибеде қолданыста бар. Себебі сөйтіп шығып тексеріп тұрмасаң ол да болмайды. Ол да бір жұмыстың бір әдісі ғой. Отырардың тумасы өзінің туған жерінде туризмді дамытуға әлі не жетіспей жатқанымен де бөлісті. Оны орындауға тек қаржы себеп емес екен. Негізгі Отырар ауданына төрткүлдің поворотынан солға бұрылған, біздің Отырар ауданында жолы нашар болатын. Соған қазір орта жөндеуден жартысын жөндедік. Келесі жылы екінші бөлігі жөнделеді. Сосын келесі жылы ары қарай Арыстанбаптан ары қарай Түркістанға баратын жолдың сәл несі төмен түсіп кеткен полотносы. Соны қайтып реконструкция жасау мәселесін республиканың көлемінде көтеріп жатырмыз. Себебі ол енді жол республикалық маңызы бар жол, республиканың балансында. Сол себептен республиканың есебінен қаржыландырылды. Енді бүгінгі таңда келіссөздер жүргізіліп жатыр, қолдаймыз деген пікір бар, ол да келесі жылы шешімін табады деп отырмыз. Енді сервиске келетін болсақ, әрине жалпы енді туризм дегеніміз біздің елімізде енді жаңа нәрсе ғой, енді осы бағытта жұмыс істеп келе жатырмыз. Енді жалпы оңтүстік қазақстан облысында тек Түркістан отыра деп айтуға болмайды. Мына табиғат жағын былай алып келсе көп қой. Иә, мына жерде этнотуризм жақтан әрине бірінші кезекте турист бару үшін туристерге тиісті жағдай жасау керек. Болмайды, бір әжетханасынан бастап мысалы жолынан басқа қажет демалатын жер. Мына қазір келген облыс әкіміміз мына осыған қатты көңіл бөліп отыр. Себебі ол кісі енді біраз жыл өте тәжірибелі адам. Министр болған адам, дүниежүзін аралап көрген адам, елші болды мына соңғы. Сосын жай жерде емес, Түркияда мысалы, Түркияда енді туризм дамып жатқан бәріміз білеміз. Сол себептен мына осы мәселеге қатты көңіл бөлініп жатыр. Енді мен ойлаймын, бұны сервисті бәрін орнына келтіреміз. Бағана жай мәселелерден бастап, енді оны айта берсем, Отырар ауданының өзінің концепциясы бар. Осы жақын арада облыс әкімінің алдында сол концепцияны ұсынып, сол жерде тағы бір талқылап пысықтап жібереміз. Бірақ енді оны жұмыстар қазір жүріп жатыр, оны жұмыс тоқтап қалмайды. Бірақ енді ары қарай тағы ұсыныстар, оны жақсарту мақсатында ұсыныстар болса, неге оны қабылдамау? Оны қабылдап ары қарай дамытамыз.